Ва акьясухум, алардын ең ақылдысы ким дегенде? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: актарухум лил маути зикра, өлімді көп естегені дейді. Момындардың ең ақылдысы ким екен? Өлімді көп естеген. Өлімді естесек ерте келіп қалбайды. Естебей қойсақ бізді ұмытып қалбайды. Адашып башқаға келіп албайды. Әрбір нәрсе Сахи Бухариде келеді, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде, қачан адам баласы енен içinde bir nutfa 40 күн тамчы болып тұрады. 40 күн андан кейін қанға айланады. 40 күн андан кейін бір жаншыла тұрған, чайлана тұрған етке айланады. 120 күн болғандан кейін 121 күні періште бұға жан үйлейді. Ошол жерде анан бұйрық беріледі 4 нәрсені жазғанға: ырысқысы, ажалы, амалы, бақтылу же бақтысыз бұл. Ырысқы, ажал ушул жер içinde. Қандай адам баласы ырысқы адам баласын қуғандай, өлім дағы қуйды. Ырысқы издегендей, өлім дағы издейді. Бұл екі ошы жанаша издейді. Ырысқысы бүтті, өлім ошыл жерден басақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде айтып кеткен: Ала ва инна нафса лан тамута хатта тастакмила ризқаха. Ваттақуллах ва ажмилу фит талаб ва таваккалу алейх, фа инналлах юхиббул мутаваккилин. Құлаңарды ашып алу қыла, қабардар. Ешбір жан өлбейді, еш қачан ырысқысы толық жемейінше. Ырысқысы бір тамчы сүт пе, же 1 килограмм ет пе, же 1 күн, же 1 секунд пе, же 1 жыл бе, же 100 жыл бе, ал Аллах субханаху ва тағала өзі біледі. Дүние келгенден кейін кету бар. Кетуінің тәртібі жоқ, келуінің тәртібі бар. Çoğata gelet egen, ata gelet egen, bala gelet egen, nevere gelet egen, çevere gelet egen, kıvıra gelet egen, tertipmenen geletken dünyaya ketkende çoğatası turuptağı kıvırası keteveret egen. Biz bunun bardығы ne üçün tuğanlar? Allah subhanahu wa ta'ala bunda eskertülerde berip atkanı, gelingizler barız tövbaga geleyli. Ölüm kapısından gelet, özgöçe yaşlar. Hiç kaçan küçüğümüzge, akılımızga, kanımızın kızılığına tayanmaylı. Dağı men güne kıla öğrenmeşteki olmaydı deyip. Bu şeytanın aldı olsun. Bu şeytanın aldı olsun. Biz payqadık kanday bolğonu. Bunda da Kur'an'da dağı var, okuyalar dağı var. Bugün biz ki Allah subhanahu wa ta'ala öz göz aldığımıza görsetip koyuyor.